Полицейлер өзін-өзі өртемек болған азаматты құтқарып қалды. Ебекші ауданының полиция басқармасына Жібек жолы көшесінің бойында орналасқан облыстық туберкулез қарсы диспансерінің алдында азамат үстіне бензин құйып өзін-өзі өртегелер жатқан туралы хабарлама түскен. Оқиға орнына учаскелік полиция инспекторлары мен патрульдік полиция полкының қызметкерлері жедел жеткен. Келіссөздер жүргізу арқылы дер кезінде 32 жастағы азаматтың өмірін құтқарып қалды. Аталмыш жайт сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізілімінде Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 105-ші бабы 1-ші бөлігімен өзін-өзі өлтіруге дейін жеткізу тіркелді.